Әлбетте, балабақшаларда орын саны артып жатқан қуантады. Демографиялық өсімнің бір көрінісі осы болса керек. Оның үстіне бүгін дүниежүзілік халықтың қоныстану күні. Айтулы дата Біріккен Ұлттар Ұйымының бастамасымен 1987 жылдан бері аталып келеді. Қазақстанда бұрынғы жылдармен салыстырғанда халық саны өсіп жатыр. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, қазір елде 20 139 914 адам тұрады. Әлем елдерінің рейтингісінде Қазақстан 62-ші орында. Сондай-ақ елімізде өмір сүру ұзақтығы да артып келет. Мәселен, 80 жылдары 66 жас болса, қазір 75 жас. Ожидаемая продолжительность жизни. Пандемияға дейін өмір сүру ұзақтығы артып, 2019 жылы 73 жас болды. Ал 2020-2021 жылдары көрсеткіш 70 жасқа төмендеді. Бірақ 2022 жылы 74 жасқа жетті. Деңгейдің өсімі өлім көрсеткішінің азаюы есебінен болады. Негізі бұл өте сезімтал индикатор. Себебі ол әр елдің әлеуметтік экономикалық жағдайының жақсару немесе нашарлауының тікелей себепкері. Елде ғасыр асқан 702 қазақстандық бар. Оның дені әйелдер. Мәселен, Алматыда 100 жастан асқан 162 адам тұрады. Ал Түркістан мен Қостанай облыстарында 131 қария өмір сүреді. Астанада 21 қарт ғасыр белесін аттаған.